Qalamdıq məsələlərinin tüyünü şeşilətin bükül әлемдік Экспо 2017 көрмесін өз жерінде өткізу үшін аламанға түскен алпауыт мемлекеттердің арасында Қазақстанның жұлдызы жанды. Астана қаласында өтетін осы ауқымды шара сыртқы саясаттағы беделімізді айқындай сүйері анық. Бұған дейін Экспоны өткізу бақыты ТМД кеңістігіндегі ешбір елге бұйырмаған болатын. Сондықтан елімізде маңызды шараға қызу дайындық бүгіннен ақ басталып кетті. Экспо көрмесі ең алдымен қазақ мәдениетін кең насихаттауға ықпал етері сөзсіз. Ұлттық өнер, қазақ музыкасының жауһарлары, қолөнер шеберлерінің туындылары, дара дәстүріміз бен тағылымды тарихымыз әлем назарына ұсынылмақ. Осының алғы шарты ретінде қазақтың танымал зергерлері Берік Әлібай, Естай Даубаев және Үсен Сейдәлиевтердің бағалы металдар мен асыл тастардан жасалған бұйымдары жұртшылық назарына ұсынылған болатын. Бұл тұрғыда Назарбаев орталығы алтын және бағалы металдар мемлекеттік мұражайының директоры Алмаз Шайкенұлы өз ойын былай сабақтайды. Біздің елбасының қолдауымен біздің мемлекетіміз жетіп отқан бір жетістігі үлкен дәрежеде ойлаймын. Мүмкін біздің дүниежүзінің мемлекеттері соның бәрін көреді. Уже Қазақстан екені белгілі болып отыр кезіндегі Азияда сияқты, ОБСЕ сияқты. Соған енді орай осы біздің көрмеміз. Біздің Қазақстанның жайғаны технологический дейміз ғой, экономический жағынан емес, біз мәдениет жағынан, өнер жағынан қандай салаға, қандай жетістікке жетіп жатырмыз, соны көрсеткіміз келді. Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ-Түрік университетінің өнерпаздары елордада концерттік бағдарламасын қойды. Түрлі ұлт өкілдерінен тұратын труппа мүшелері өз өнерлерін астаналықтарға ұсынып қана қоймай, жер шарының түкпір-түкпірінен миллиондаған туристер бас біріктіретін шаһарды аралап танысқан болатын. Жалпы ұйымдастырушы тарап әйгілі Экспо 2017 көрмесіне өз тарапынан қолдау көрсетуге әзір екендіктерін көрсетті. Сондай-ақ университет ғалымдары кезекті көрменің негізгі тақырыбы саналатын энергетика саласында тың жаңалықтарға түрен салып отырған көрінеді. Бұл туралы оқу ордасының ректоры Лесбек Тәшеновтің өз айтары бар. Экспо 2017 неге алдық? Біз білім ордасы болғаннан кейін онда күн энергиясын пайдалану туралы жақсы біз қолға алып жатырмыз. Ол туралы бірнеше сонау Дарияның жағасындағы көлде ол жаққа жарық тартылмаған еді, сол жерге мысал үшін күн энергиясын пайдаланатын заттарды қойдық, өзіміз қолымызбен жасадық. Күн энергиясын пайдаланатын автомобильдер жасатқызып жатырмыз. Оның екеуі дайын. Енді тағы да бір үлкендеу біреуін жасатып жатырмыз. Түркістандық өнерпаздардың достық композициясы бүгінгі қазақ қоғамындағы тыныштық пен бірлікті насихаттайды. 29 ұлт пен ұлыстың өкілі оқитын құтты шаңырақ осы композициясы арқылы түркі халықтарын тамсандырып келеді. Жалпы қазақтың әлемдік аренада тұғырдан көрініп, беделінің артуына осы саяси тұрақтылықтың ықпалы зор болғаны мәлім. Мұны сырт елден ілім іздеп келген азаматтар да мойындайды. Экспо 2017 көрме астанасынан алған үшін шын жүректен құттықтаймыз. Бізге осы қуанышымен бөліскен үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Назарбаев сол жақсы президент, маған өте ұнайды сол президент. Жақсы политикасы бар, саясаты жақсы жүргізеділеді. Сосын өзімде экономика факультетінде оқығанымдан бәріне солардан үйренемін де солар туралы. 2010'da geldim bu yerge. Manunaydı. Bolaşak'ta da oku bitkenden keyin Osçer'de cumhursun bolsa Osçer'de turgun keredi yani. Экспо 2017 көрмесі еліміздің жаңаруына, жаңғыруына кепіл. Бұл ретте қызмет көрсету салаларының инфрақұрылым, экономика, ғылым мен мәдениеттің дамуына қарқын берері сөзсіз.